Дорогая. Қай. Чинка, кел. Оны енбей шығады, жосың. Сен не киінбейсің? Байка, сен неге маған сонша ғашық болдың? Қыз баласына жараспайды ғой, мен сені сүйем деп айта берген. Терезе жуылып жатыр. Мен дорама көріп жатырмын. Балапандар не жеп жатыр? Асыл, мынау не? Мынау не? Апельсин. Ой, красота прямо. Күшті аппарат екен. Мына жердің бәрін жуып шықты уже. Ана бөлік қана қалды. Қазір еріншектерге бүкіл нәрсе жағдай жасап қойған, е? Только раму нужно протереть сейчас снаружи. Бүкіл жерде лағман заказ беріп жүремін. Абай ресторанының бұйыру лағманын көрейік. Ой, свет жанбай қалып. Қолдан созылған тесто ғой деме? Бәрі уже. Қойшы, молодцы. Біз сияқты кестен баяғыда. Қолдан созылған екен. Негізі көп жерде бұйыру андай ғой. Өлең жібермейсіз ба? Дәу қалың-қалыңнан қараңыздар. Мына жерде жіп-жіңішке қолдан. Тура менің жоғары лағманның тестосына ұқсайды екен. Ал балдай дәмін көрейік лағман. Ішіміз осылай болып жатыр. Ортамызға Әділет мырза қосылды. Бұл кісі туралы кеше ғана өсек естіп едік деп. Жақсы жағында жақсы өсеге сіздің атыңыз көп аталды, сіздің атыңыз. Танысқаныңызға қуаныштымыз. Бизнесіңізге сәттілік тілейміз. Енді мынандай жолдардан осылай көтеріліп Аллахтың қалауымен ары қарай ісіңіз баса берсін алға. Отбасыңыз аман болсын. Қандай дегенде Әділетте ағамыздай болсын деп үлгі тұтар асыл азаматтардың бірі болып жүре беріңіз. Біз енді тамада кішкене тамадалығымыз бар деп тілек айтып кетеміз арасында. Әділет мырза. Керемет кеш болып жатыр. Бұл жерде ерекше Көктөбенің төрінде, Алматының енді бетке ұстар осы алақандағыдай деп көрінетін жерлері. Сондықтан да сіздерге де жұғысты болсын, келіңіздер осындай жерге. Біздің көшеде, свет жоқ. Тас қараңғы. Ана жерде ғана свет болды. Байға жетпей қалған ба білмеймін. Сол енді үйге келдім, сағат уже 10 болды. Мен үйіме жетем дегенше бір жарым екі сааттай кетеді негізінде. Пробкасы бар. Пересадка еще. Сондай ұйқым кеп деп отырмын енді қазір үйге. Так, осылай көреді. Вот, келдім үйге.